Бүгін атыраулықтар да жеңіс саябағына жиналып мәңгілік алауға гүл қойды. Құрбан болған майдангерлер рухына тағзым етті. Бұдан соң ардагерлерге арнайы тігілген әскери қостарда дастархан жайылып, оларға дәстүрлі сарбаз ботқасы берілді. Сондай-ақ саябаққа келгендер сонау екінші дүниежүзілік соғыстағы жауынгерлердің ерлігін сомдауға мүмкіндік алды. Жалпы бұл сұрапыл соғысқа Атырау облысынан 43 мыңға жуық адам қатысты. Баяғы соғыс уақытындағы кашшеп атырмыз, соның өзі неге тұрады? Еске алып атырмыз өзіміздің майдандас жолдастарымызды. Марқұм болған жеңіс күні құтты келсін, жақсылық келсін, бірлік келсін, елімізге тыныштық келсін, бірлік келсін. Аман болайық, әр уақытта соғыс болмасын.